Ассалаумағалейкум достар. Мынау менің Instagram парақшама, сонымен қатар YouTube каналыма көптеген сұрақтар келіп түседі. Соған байланысты бүгін рубрикада мынау сұрақ-жауап болады. Олай болса, қазір мына сұрақты оқимын, содан кейін жауап беріп кететін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыз, сізге керекті сұрақтардың жауабын алып қалуыңыз мүмкін. Олай болса, бастайық. Бірінші оқырманым Бекс дей ма? Жазған екен бір бауырымыз YouTube'ға. Варикотеле туралы видео түсірсеңіз толығымен дейді. Енді бұл оқырман көп білмейтін шығар. Варикотеле жөнінде біздің видеомыз бар. Сол жерден қарап шықсаңыз болады. Жалпы варикотеле туралы көптеген сұрақтар келеді. Енді варикотеленің зияны туралы айтып кетсек, одан кейін не себепті операция жасау керек. Енді алдымен варикотеле дегеніміз жалпы мынау еннің сағасы бойындағы тамырдан кеңеюін осы варикотеле дейміз. Оң жақта болуы мүмкін, сол жақта болуы мүмкін. Көбінесе сол жақта кездеседі. Енді бұны жасамаса операция, мынау бедеулікке апаратын бірден бір себеп болып табылады. Соған байланысты енді оны операция жолымен емдейді. Бірінші сатысы болса, әрине бұны қадағалап бақылау керек болады. Келесі екінші оқырманның сұрағын жауап берсек, ассалаумағалейкум, аға, спермам көбейе қалай көбейтсе болады? Спермам дейді. Бұл жерде оқырманым айтып кететінім, бірінші ұрық сапасының сперматозоидтың төмендеп кетуі эякулятта не себепті болған? Қабынуға байланысты төмендеді ма, гормонға байланысты төмендеді ма? Ең алдымен бір басты себебін анықтау керек. Себебін анықтағаннан кейін ары қарай емі табылады. Әрине бұны табиғи шөп дәрілермен, сонымен қатар мынау дәрумендермен, баттармен көбейтуге болады. Осы кезде сперманың сапасы көбейеді. Ал енді үшінші сұраққа келетін болсақ, аға, ассалаумағалейкум, аға, сұрағым бар еді. Осы ұрықты қолмен шығарса зиян бар ма? Сол туралы айтасыз ба дейді. Үйленбеген еркектер қолмен шығарады, зиян ба дейді. Енді бұл көбінесе подростық кезде ерлердің өз анонимизмімен айналысып жатады. Әрине зияны бар болады, өйткені дамымай жатқан жыныс жүйесін созғылау арқылы, егер гормонды стимуляция жасау арқылы өзіңіздің денсаулығыңызға зиян тигізуі мүмкін. Мүшенің дұрыс дамымай қалуына, сонымен қатар ұрықтың сапасының бұзылуына алып келуі мүмкін. Үшінші психикалық эректиль дисфункцияға алып келуі мүмкін. Әдетке айналып кетуі мүмкін. Кейбір жастар құсы әдеттен арыламай жатады, мастурбация жасап. Соның байланысты әрине зияны бар. Келесі сұраққа келсек, сәлеметсіз бе, бүйрекке тас жиналса не істесе болады? Урологқа жіберген дейді. Енді мынау бүйректе тас болатын болса, несеп тас ауру деп айтамыз ғой бұны. Енді тастың диаметрі қандай? Егер де кіші диаметрде болса, мынау зәр жолдарынан сұйықтықты ішу, мынау тасты көтеретін препараттар, уросептиктер, уралессан, уралезин дейміз, дәрі-дәрмектерді қолдану арқылы тасты ертіп шығаруға болады. Кей жағдайларда тастың диаметрі үлкен болса, дәріге еремейтін болса, ол жерде дробление жасау керек болуы мүмкін. Болмаса каналдың бойында тұрып қалса, тас ол кезде ауру сезім туындатуы мүмкін. Ол да әрине денсаулыққа қауіп қатерін тигізеді. Соған байланысты бұл жерде тастың алдымен диагностика жасау, томографияға жіберуіміз керек алдымен. Әрине урологқа барып кеңесіп, бұл жерден ем тағайындау керек. Келесі сұраққа көшетін болсақ, ағай, біз инфекциядан емделіп едік, енді қайттан күйімнен шығып жатыр, инфекция толық тазарғанбыз, результат таза көрсеткен, одан үйден шықпадық екеумізде дейді. Не үшін олай болып жатыр дейді. Енді ондай жағдайлар кездеседі. Иммунитет егер жоғары болса, ем барысында кейбір инфекция көрсетпеуі мүмкін. Ал енді иммунитет төмендейтін болса, кейбір вирустардың түрі анализден көрсетіп шығып жатады. Енді инфекцияның қай түрі соған байланысты ауыр түрлер болса, әрине емдеу керек. Хламидиоз болса, гонорея болса, трихомонияз болса, микоплазма, уреплазма болса, көрсеткіш бойынша ем тағайындау керек. Өйткені 80% осы урогениталды инфекцияның әсерінен бала болмай жататын себептер бар. Соған байланысты міндетті түрде инфекцияның түрін анықтаңыз, тапсырған дәрігеріңізден кеңес алып, қайта ем қабылдау керек бола ма? Мүмкін сіздің иммундық жүйеңіз көтеру керек бола ма? Оны ары қарай көру керек болады. Сұраққа жауап берсек, екінші рет не қылып шығып жатыр? Иммунитет әлсіз болғаннан кейін шығады бұл жерде. Иммундық жүйенің инфекцияға күресе алмауы мүмкін, сіздің ішіп жатқан дәрі-дәрмектеріңіздің мына инфекцияға күші жетпеуі мүмкін, тұрақтылық болуы мүмкін. Мына
антибиотикке тұрақтылық болуы мүмкін. Соған байланысты инфекция қайта шығады. Ал достар, мынау оқырмандардың ішінен керекті сұрақтарға жауап беру айдарын кесіп алған болатынбыз. Егер де сізге мына видео ұнаған болса, келесіде қандай сұрақтарды шығарын қалайсыздар, қандай сұраққа жауап бергенді қалайсыздар, астына өз пікірлерін жазып кетіңіздер, ойларыңыз, және сұрақтарды жазып, анықтап жазып кетсеңіздер дұрыс болатын еді. Өйткені мына жерде кейбір сұрақтар түсініксіз, инфекцияның түрін жазып кетіңіз, егер болса, болмаса басқа жағдайлар анықтап жазыңыз. Жасыңыз нешеде, қандай диагноз мазалап жүр, неше уақыттан бері, мысалы, бала болмай жатыр, бірінші бала ма, екінші бала ма, соны анықтап жазып кетсеңіздер, келесіден шығаратын боламыз. Келесі видеода осы сұрақтарға жауап беретін боламыз. Олай болса, сау сәлеметті болыңыздар. Келесі видеода кездескенше.